Қазір ауылға жігер барса, қойшылар балаларын тақып қояды екен, жігер алып кетеді деп. Өйткені өте қауіпті. Бала алып кетіп жүр кейін кезде. Қойшы бала қайда кетті? Қойға кетті ма, оқуға ойға кетті ма? Енді әзірге енді оны бүйтіп бір ашық, былай қатты бүйтіп айтпай қояйын. Бұл бәлкім уақытша нәрсе шығар деп ойлаймын. Себебі мен ол қойшы баланы өзіме осыдан 3 жыл бұрын сол жайлаудан осы Алматы қаласына алып келіп, өзімнің үйімден орын беріп, мектебін жайғастырып, былайша айтқанда оқуын реттеп, барлығын былайша айтқанда енді мен продюсер емеспін, бірақ ұстаз ретінде мен қай жерде жүремін, қандай сахнаға шығамын, қандай халықтың алдына барамын, сол жерде мен өзімен бірге ертіп жүремін, халықтың батасын бірге алып жүреміз деп мен басында солай айтқан болатын. Енді менің балам емес, ол оның да ата-анасы бар деген сияқты. Бірақ дегенмен де мен өзім түсінбей қалдым. Неге олай болған? Себебі алда үлкен-үлкен жоспарлар тұрған болатын. Оқуын 11-ші сыныпты бітіргізіп, одан ары мен оқуына жаңағы барлығына дайындап жатқан болатынмын. Өкінішке орай енді осындай болып тұр әзірге. Бала қазір переходной возраст дейді, өтпелі кезең дейді ғой. Сондай кезеңдерден бәлкім өтіп алғаннан кейін кішкене өзінің қалпына келгеннен кейін бәлкім бір қайта оралар. Енді мен оған ешқандай бір қатты нем жоқ. Бір оған өкінбеймін. Неге десеңіздер, беретін нәрсемді шамам жеткенше салдым, көрдім, ақыл кеңесімді айттым. Сахнада қалай жүру керек, барлығын енді қолдан шамам келгенше үйретіп отырдым. Тек онымен тоқтап қалмайды. Себебі мен өзім сондай нәрсені жақсы көремін, осындай халықтың арасында, ауылда, негізі таланттың барлығы ауылда ғой. Соларға өзім тарапынан бүйтіп, жаныма ертіп жүріп, соның талантын ашқаннан мен өзім бір ләззат аламын. Дауысы бір... Қойшы баланы толық ашалдың ба? Айдосты. Қойшы баланы мен өзіме алып жатқан кезде, енді мінекей алдым деген кезде, Алматыға келген кезде, 3 айдан кейін оның өтпелі кезеңі басталды. Негізі ата-анаға, жаңа балаға тәрбие беретін кезде өтпелі кезең өте қауіпті кезең негізі. Сондай кезеңде маған түсіп қалды. Себебі ол кезде мінез қалыптасады. Ол кезде жаңағындай жақсы жолмен кетсе, сол жол қалыптасып кетеді, жаман жолмен кетсе, ол жаққа кетеді. Қаңыр қисық, былайша айтқанда пластилин сияқты болады ғой, қалай бүйтіп бүйтіп әспеттесең солай кетеді. Сөйтіп басында енді жаңағы ұстаз бен шәкірт деген әнді арнайы, жаңа мен Мұхтар Жақсылық деген ақын досым бар, сол ертіп барып, енді өзіміздің ауыл ғой, өзіміздің ауылға ертіп барып, табиғаттың барлығын көрсетіп, осы жақты сезінші, міне ұстаз бен шәкірт осы жақтан шығып жатыр. Осын сезініп, мен саған ешқандай сұрақ қоймаймын, Алматы қаласына келгеннен кейін, бірақ сенімен сөйлесем, үндеме маған соның барлығын сен жазып, қағаз бетіне түсір, сөйтіп маған оқыт дедім. Келді, бардық, ауылға бардық, жайлауды көрдік, қойшы баланың үйіне бардық, өзіміздің үйге барып, былайша айтқанда сол кеген ауданының барлық жаңағы несін барып аралап қайттық. Жол бойы кеше оймен отырды, өзі үнсіз жаңағы бір нәрселер жазып отырды, жазып отырды. Алматыға келдік, келгеннен кейін досым мынандай сөздер шықты деді да. Жайлауда жүрген қойшы едім, ән салған жазық далада, артыңнан еріп мен сенің ауылға, қалаға келдім, жаннаға дейді да. Қойшы баланың әңгімесі, одан кейін ұстаздың әңгімесі қылып, әдемі қып бір жақсы. Маған оқыған кезде өне бойым кәдім шырлақ кетті, ән шықпаған ол кезде. Сөйтіп студияда отырғанбыз, домбырамды алдым да, жаңағы жай оқып отырған кезде әуені өзінен өзі маған келе бастады. Мен бұл ойлаймын, бір бар ішкі жан дүниемнің барлығы салғандығым деп ойлаймын. Сөйтіп әні шықты, сөйтіп әнін мен жазып, сөзін жа Мұхтар Жақсылығы жазып, сонымен ұстаз бен шәкірт деген сондай бір жақсы дүние шығып, осы ән айтылып бастады, эфирлерге алып барып бастадым. Содан кейін енді студияға барып ән жазайық деген кезде тамақтан сондай бір өзгерістер келіп, бір әнді аяғына дейін айта алмайды, қайта қайта жөтеліп қала береді. Өйткені ол өтпелі кезеңде ана баланың, әлі мына баланың мойны қылдырықтай мойында қазір. Бұл баланың, осы баланың мойны уақыт өте келе жас қосқан сайын жуандай береді. Сол жуандаған кезде мына жақта голосовой связка дейді, жаңағы дауыс желбезегі сол үлбіреп тұрады да былай. Ол созылады сол кезде де. Созылады, ал сол созылып жатқан кезінде ол өзі күш түсірмей созылу керек та. Сол кезде сен қатты айғайлап ән айтып сөйтіп қалсаң, ана үзіліп кетуі мүмкін. Анатомия сабағын аяқтап, ән сабағына көшсе.
түсіндіру, бұны ешкім түсінбейді, менен басқа оның ата-анасы да түсінбейді, көп халықтың көпшілігі де түсінбейді оны. Өйткені осы вокалдан айналысатын адамдар ғана түсінеді. Сол кезеңдерден өтеміз, өтеміз деп атқанда, жаңа фониатр мамандарына бардық, ол кісілер кемінде бір жарым жылдай, бір жылдай қатты ән айтуға болмайды деді. Сөйтіп бір жыл сөйтіп тоқтадық. Сол әнмен жүрдік. Одан кейін киноға мен жаңа ғана Ақан Сатаев ағамыздың сол командасындағы қыздарға Жайна деген қыз бар еді. Соған бүкіл жаңағы қойшы баланың бүкіл фотоларын бәрін жіберіп, осы баланы киноға салсақ, өткен ауылдан келген бала, екі бет қызыл, ауылдың бір жақсы бір сондай рөлін ойнайтын, ауылдың баласының рөлін ойнайтын жақсы бір нелер болса, соған тықсаңыздар деп киноға түсірдім. Киноға түсірдік кейіннен. Сөйтіп я өтпелі кезеңнің арасын солай толтырып бастадық. Енді құр жатып қалғанша бір нәрсемен айналысу керек. Ән айта алмайды деген сияқты. Басқа да түсірілімдер болды. Сөйтіп жүрген кезде енді бір жақсы бір ән жаздық. Оның да бейнебаян түсіріп қойып, бір ауқымды жаңа Абайлап жүр, иә? Абайлап жүр деген ән. Соның бейнебаян түсіріп қойып, енді міне халыққа жібереміз деп жатқан кезде осындай жағдайлар болды. Басында енді маған төбемнен тас түскендей болды. Себебі мен қатты бауыр баспаған едім. Мен даман өздерің білесіңдер, бәріміз бірге бір ортада жүрдік деген сияқты. Сондай-сондай жағдайлар болды, бірақ мен оған қатты еш өкпем жоқ, еш нәрсем жоқ. Себебі бала өтпелі кезеңінен өтіп жатыр. Үш жыл менің жанымда болды. Мен оның мінезін де білем, қандай көңілін қалай табуды да білем. Сөйтіп жүрген кезде амал жоқ, енді осылай болды. Кенеттен кетіп қалды ма? Иә, кенеттен, табан астынан.